Саламатсыздар ма? YouTube арнама қош келіпсіздер. Бүгінгі видеода біз осындай өте дәмді болып шығатын нағыз чебурек дайындаймыз. Алдымен қамырымызды бастаймыз. 250 мл қайнап тұрған ыстық суымызға 1 шай қасықты толтырмай тұзымызды салып, шетке алып тұрамыз. Үлкендеу ыдысымызға 500 грамм ұнымызды елеп, үстіне қайнап тұрған ыстық суымызды, тұз қосылған және 2 ас қасық өсімдік майын салып, алдымен қасықты араластырып жібереміз, себебі суымыз қайнап тұрған ыстық су. Кейіннен қолымызда қамырымызды илей бастаймыз. Міне осылай илейміз. Орташа қаттылықты қамыр иленеді. Міне осылай қамырымыз дайын. Үстінен целлофановый пакетті жауып 10 минутке шетке алып тындырып қоямыз. Қамырымыз дайын. Ішіндегі салмасын дайындаймыз. Үлкендеу пияз болса 4-еу, кішілеу пияз болса 5-еу сала бересіздер. Пиязымызды ұсақтап тураймыз. Мен осында пияз көптеу болғанын қалаймын, себебі өте жұмсақ, ішіндегі салмасы өте сулы болып шығады. Осы ұсақталған пиязымызды блендерге салып, 5-6 секунд шамасында айландырып жіберіп, үстінен тартылған етімізді салып, тағы бір 10 секунд шамасында араластырып жібереміз. Сонда ішіндегі салмамыз өте жұмсақ, біркелкі араласып шығады. Үстінен тұз, дәмге қарай тұз, бұрыш және тәтті бұрыш қосасыздар. Міне осылай ішіндегі салмамыз дайын. Енді чебуректің қамырын, әрбір қамырымыз 60 граммдан болып шықты менде. Жалпы саны 13 чебурек болды. Сіздер үлкен кішісіне қарайсыздар, менде орташа чебуректер болды. Сондықтан менде дәл 13 чебурек шықты осы қамырдан. Барлығын осына кішкене зуалап етіп дайындап аламыз. Стол немесе осына ковригіміздің үстін шамалы ұрпақтап, қамырымызды осылай жая бастаймыз. Өте қалың және жұқа етіп жібермеңіздер. Қалыңдау болса қамыры жақсылау үспейді, жұқалау болса әдем болып піседі, бірақ ішіндегі салмамыз піспей қалады. Міне осыны алтау-алтаудан жайып алдым және салмасын, ішіндегі салмасын шамамен осылай қасықпен бөліп алдым, ішінде біркелкі болып шықсын деп. Міне осындай салмамызды салып алдық, жайып алып, әрбір чебурегіміздің ішіне мен шамамен 1 шай қасықтан кәдімгі қайнаған су қостым. Сонда сулы болып шығады. Шеттерін жақсылап жабамыз. Жақсылап жаппасақ, қуырып атқанда ашылып кетеді. Жақсылап жауып, осындай фигурный пышақпен немесе кәдімгі вилкамен басып шықсаңыздар да болады. Чебуректеріміз дайын, қуыруға дайынбыз. Тәпемізді жақсылап қыздырып, үстіне май қосып, және астында отыны төмендетеміз. Орташа от істейміз. Орташа отымызды істеп, чебурегімізді саламыз. Саған соң үстіндегі аздаған, менде мұны тәпем диаметрі 28 сантиметр. Сондықтан үлкендеу болған соң мен майды өте көп қойған жоқпын. Мұны майды құйып болып, чебурегімізді салып, аздап үстінен осылай майымызды себелеп тұрамыз. Мұны көріп атсыздар, үстіндегі түрі кәдімгідей өзгеріп тұр. Қамыры кәдімгідей көтеріліп, әдем болып піседі. Әрбір чебурегімізді осылай ерінбей, үстінен бір жағынан майыны құйып тұрамыз. Міне осылай болып кәдімгідей өзгеріп тұр. Менде тездетілген видео. Әрбір чебурегіміз шамамен әр жағынан 3 минуттен, жалпы уақыты бір чебурегіміз пісу уақыты 6 минутке тең болды. Ішіндегі салмасы пісу қажет. Қалған чебуректерімізден дәл осындай етіп пісіреміз. Отымыз жоғары емес, тағы да бір ескері айтып өтем. Отымыз орташа от. Орташа оттан шамалы төмендеу жасасаңыздар да болады. Ол сіздің тәпеңіздің асты қалыңдығына байланысты. Асты жұқалау болса, мүлдем отты төмендетіп тастау қажет. Мен тәпемдің асты қалыңдау, сондықтан орташа отта пісірдім.
осылай әдемі болып ісіп шығады чебуректеріміз. Себебі қамыр илеп жатқанда суымыз ыстық болды. Қамырымыз сонда заварной қамыр болды бізде. Сонда осындай әдемі болып ісіп шығады піскенде. Қалған чебуректерімізден дәл осындай етіп қуырамыз. Міне осылай чебуректеріміз дайын, өте дәмді болып шыққан, ішіндегі салмалары да піскен. Міне ішін көрсетіп жатырмын. Міне осындай чебуректер сіздерде дайындап көріңіздер. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен бірге болған Диана. Видео ұнаған болса лайк басып, арнама жазылыңыздар. Сау болыңыздар.